Армағайын эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы студияда Мирамгүл Салқымбаева. Күннің басты жаңалықтармен таныс болыңыздар. Қарағандыда тілсіз жау үш адамның өмірін қиды. Жеке меншік үйдің шатырынан шыққан қызыл жалын көрші үйді де зақымдаған. Қарағандыдағы семинар-кеңесте жұмыскерлердің әлеуметтік мәселесі қаралды. Нұротан филиалында өткен жиынға Қазақстанның премьер-министрінің бірінші орынбасары Асқар Мамин қатысты. Елімізде барлық мемлекеттік мекемелер латын әліпбиіне диктант жазды. Облыстық аумақтық полиция бөлімдерінен диктант жазуға 500-ден астам тәртіп сақшысы қатысты. Қарағандыда тілсіз жау үш адамның өмірін қиды. Жеке меншік үйдің шатырынан шыққан қызыл жалын көрші үйді де зақымдаған. Өкініштісі сол, әпсәтте күлге айналған тұрғын үйден 6 жасар баланың мәйіті табылған. Қазір оқиғаның мән-жайы анықталып жатыр. Үш адамды бақилық еткен өрт кеше болған оқиға орнына алғашқы жеткен үйдің иесі жақындарын аман алып қалуға тырысқанмен үлгермеген екен. Күлі көкке шыққан баспанада отағасының әйелі қызы мен немересі болған көрінеді. 1962-1990 және 2012 жылғы марқұмдар тірідей жанып кеткен. Ал куәгерлер қайтыс болған бүлдіршінің отпен ойнағанды ұнатқанын айтады. Өрттің шығуына осы әдет себеп болуы бек мүмкін дейді. Үйлеріндегі кішкентай қыз сіріңкемен ойнап жүретін. Кеше мәйіттерді далаға алып шыққанда қыздың қолынан сіріңке табылды. Жалының екпіні қаттылығы соншалық, оны ауыздықтауға төтенше жағдайлар қызметкерлері 2 сағат жұмсапты. Оның өзінде 70 шаршы метрге дейін шарпыған өрт көрші үйді зақымдап барып, бірақ өшірілген екен. 2018 жылы 13 қараша күні 18 сағат 00 минутта ЦПС-қа Багрицка көшесі 10-шы үйде үйдің шатыры жануы туралы хабарлама келіп түсті. Сол хабарлама түскен уақыттан бастап өрт сөндіру бөлімі өрт орнына шықты. Сонымен қатар Қарағанды қаласының төтенше жағдайлар басқармасының құрамынан 3 адам бір техникамен өрт орнына шықты. Өрт салдарынан көрші үйде зардап шекті ол уақытта көршісі Асыл Жүнісова үйінде болмаған, онда әйел адам мен 3 жасар бала болыпты. Келгенде көз алдында 3 мәйітті далаға алып шығып жатқан көрінеді. Әйел өз отбасы үшін қатты қорыққанын айтады. У нас крыша дым шоу, мы думали, у нас дом горит. Келе жатсам, шатырдан түтін шығып жатыр екен, жақынырақ барсам, көрші үй жанып жатыр. Төтенше жағдай қызметкерлерінен ана мен жиенімді сұрап едім, олардың жағдайы жақсы, жедел жәрдем көлігінде отыр деді. Көршіге келсен, далада үш майт жатыр, қатты шошып кеттім. Қазір үш адамның өмірін қиған өрттің шығу себептері анықталып жатыр. Көбіне мұндай қайғылы оқиғалар қауіпсіздік ережелерін сақтамағандықтан туындайды, дейді құтқарушылар. Тіпті сөздерінше мамандар насихат жұмыстарын тұрақты түрде жүргізсе де, мұндай жайттар көбеймесе азаймай келеді екен. Айжарқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жылға қарай 5000 адам жұмыссыз қалуы мүмкін. Себебі мамандардың болжамы бойынша 2030 жылға дейін барлық кәсіпорындардағы жұмыстың 45% цифрлық технологияға көшпек. Шаһарымызда өткен компаниялардағы әлеуметтік саясаты, тәжірибе мен даму болашағы атты республикалық семинар-кеңесте премьер-министрдің бірінші орынбасары Асқар Мамин осындай мәлімдеме жасады. Нұр Отан партиясының облыстық филиалында өткен семинар-кеңеске Қазақстанның премьер-министрінің бірінші орынбасары Асқар Мамин мен аймақ басшысы Ерлан Қошанов қатысты. Ең алдымен жұмыскерлердің әлеуметтік мәселесі қаралды. Елбасы жолдауынан соң еліміздегі 1000-нан астам кәсіпорында еңбек ететін 75000 қызметкердің жалақысы өскен. Ал қаңтардан бастап айлығы төмен 1 300 000 адамның табысы 30% артады. Халықаралық институттардың тәжірибесіне сүйене отырып, еңбек ресурстарын тиімді пайдаланудың шараларын қабылдадық. Бүгінде кәсіпорындар мен жергілікті атқарушы билік арасында 700-ден астам келісімге қол қойылып, жол картасы жасалды. Осы құжат арқылы босаған еңбеккерлерді қайтадан оқытып, жалақысы жоғары басқа жұмысқа тарту мәселесі шешіледі.
Бүгінде облыста 20 мыңнан астам кәсіпорын жұмыс жасап, онда 340 мыңдай адам қызмет етеді. Ал алдағы 3 жылда 27 инвестициялық жоба іске асырылып, 9 мың жаңа жұмыс орны ашылмақ. Сондай аймақ басшысы Ерлан Қошанов еңбек қатынастары жанжалдарының туындауын алып келетін себептерге тоқталып өтті. Зарегистрировано 71 обращение, из них кәсіподақтардың рөлін күшейту мақсатында облыста татуласу орталығы құрылды. Аталған орталықта 2 ай ішінде 71 үндеу тіркеліп, 40 іс бойынша тараптар өзара келісімге келген. Бұлда еңбектауларын сотқа дейінгі тәртіпте шешудің тиімді құралдардың бірі. Барлық мәселелер шешу үшін мемлекеттік органдардың, жұмыс беруші мен жұмысшылардың, мүдделі тараптардың бірлескен әрекет етулері қажет. Мемлекет басшысын саясатын қолдаған ірі компанияларда еңбек ақыны кезең-кезеңмен өсірмек ниетте. Мұнда мамандардың еңбек жағдайлары, кәсіби біліктіліктері мен еңбек өтілі есепке алынады. Себебі отандық ірі бизнес өкілдерінің лайықты төлем болған жағдайда ғана сапалы өнім алатынын жете түсінген. Елбасының жаңа тапсырмасы бойынша бірінші қаңтардың айынан бастап бүкіл жұмыс істейтін бізде қызмет жасайтын азаматтарға 41 мың адам жұмыс істейді ғой, бәріне біз айлық төлейміз. Бір 8-9% төлейміз біз. Повышает заработную плату от 8% до 14%. Қазір барлық компаниялар жалақыны орташа есеппен 8-14% дейін көтеріп жатыр. Бірақ бұл барлығының айлығы бірден көтеріледі деген сөз емес. Алдымен жалақысы төмен жандарға әлеуметтік қолдау жасалады. Алқалы жиында өнеркәсіпті дамыту, жұмыскерлердің әлеуметтік мәселелерін шешу, еңбек қауіпсіздігін нығайту, кәсіподақтар жұмысын жандандыру жайы сияқты мәселелер кеңінен сөз болды. Айжарқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда шағын және орта бизнес өкілдері елбасының жалақыны көтеру жөніндегі бастамасын қолдайды. Атқарушы билік органдары мен әлеуметтік еңбек мәселелері бойынша меморандумға мыңнан астам кәсіпорын қол қойды. Соның ішінде Шахтинск жылыжай шаруа қожалықтары да бар. Азимов жылыжайы жеке кәсіпкердің отбасылық бизнесі. Мұнда 100 шаршы метр аумақта қияр өсіріледі. Жылына 5 тоннадан 2 рет өнім жиналады. Келесі жылы кәсіпорын иесі өндірісті ұлғайтып, тағы 4 жылыжай салуды жоспарлап отыр. Онда қызанақ пен басқа да көкөністер өсірілмек. Кәсіпкер келер жылдың қаңтар айынан бастап жұмыскерлердің жалақысын көтеруге ниетті. Поддерживаю послание президента. Менде елбасының бастамасын қолдаймын. Өз қызметкерлерімнің жалақысын 10-12% көтеремін. Сондай ақ болашақта жылыжайды кеңейту жоспарлап отырмын. Осыған орай жаңадан жұмыскерлер де аламын. Елбасының жолдауындағы жалақыны көтеру туралы бастаманы басқа да орта және шағын бизнес өкілдері бір ауыздан қолдау үстінде. Мәселен, Весна шаруа қожалығы маусымдық гүлдер мен көкөністерді өсірумен айналысады. Бүгінде шаруашылық 12 адамды жұмыспен қамтамасыз етіп отыр. Мне официально 12 человек работает. Мұнда көкөністер мен гүлдерге ерекше күтім жасалынады. Қазір 12 адам жұмыс істейді. Олардың жалақысы 75 мың теңге болатын. Енді 95-100 мың теңге алады. Еске сала кетсек, елбасының жалақыны көтеру қажет деген бастамасын Қарағанды облысында мыңға тарта кәсіпорын қолдады. Сондай ақ президенттің тапсырмасымен 1 миллион 300 мың адам айлығы жоғарылауы тиіс. Оған қоса ең төменгі жалақы мөлшері еңбекақы мен экономиканың өсуіне тікелей байланысты болмақ. Айжарқын Сейсен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елімізде бүгін барлық мекемелер латын әліпбиінің негізінде диктант жазды. Соның ішінде полиция департаментінің мамандары да бар. Шараға облыстағы аумақтық полиция бөлімдері бойынша 500-ден астам адам қатысты. Бақытгүл Қаржасбекова жергілікті полиция бөлімінде 6 жылдан бері аға инспектор. Аға инспектор бұл бөлімде қылмыстардың құқық бұзушылықтың алдын алу, болдырмау сияқты істермен айналысады. Бақытгүл латын әліпбиінде диктант жазып шықты және жаңа графикамен диктант жазғанда аса қинала қоймаған екен. Бүгінде латын әліпбиі күнделікті қолданысымызға еніп келеді. Болашақта жаңа нұсқаға төселіп кетуге болатынын айтады. Рухани жаңғыру тақырыбында біз жалпы халықтық диктант жаздық. Ол диктантта қызметкерлерге ешқандай қиындық тудырды деп ойламаймын. Себебі бұл біздің күнделікті қолданыстағы, күнделікті өзіміздің мемлекеттік тіліміздегі әріптер, сондықтан да ешқандай қиындық туындаған жоқ. Барлығы оңай. Болашақта жаңағыны жетілдіріп, әрі қарай күнделікті қолданысқа пайдаланамыз деп сенімдеміз.
Шараны ұйымдастырушылардың пікірінше, облыста аумақтық полиция бөлімдерінен диктант жазуға 500-ден астам, қала бойынша 200-ден астам тәртіп сақшысы қатысты. Рухани жаңғыру тақырыбында жазылған диктанттың мәтінін тілдерді дамыту басқармасы берген. Бұл бастама ешқандай кедергісіз атқарылды. Диктантты жазу кезінде полицейлердің көпшілігі тапсырманы жоғары деңгейде орындап шыққан. Өте жақсы жазып шықты деп ойлаймыз. Сұрақтары болды, сұрақтарына диктант барысында жауаптар берілді. Тілдер басқармасының нұсқасы бойынша бүгінгі күнде бұл диктант өтті. Қоғам үшін бұл өте маңызды игі іс деп есептейміз. Жалпы алғанда осы латын графикасының негізінде әзірленген әліпби өте оңай, жеңіл және тиімді. Сала мамандарының пікірінше, көпшілік латын әліпбиін, ағылшын тілін және интернетті қолданғанда жазып жүр. Енді ғалымдар нақты келісімге келіп, мемлекет төл дыбыстарымызға сай латын әліпбиіндегі таңбасын нақты бекітсе, аз уақытта үйреніп кетуге болатынын айтады. Жаңабек Нар, Айдын Жақан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында соңғы 10 жылда қан диабетімен ауыратын адамдардың саны 2 есеге көбейген. Атап өту керек, бұл дерт соңы өлімге апаратын қауіпті аурулардың қатарына жатады. Кеселдің алдын алу мақсатында шаһарымыздың дәрігерлері қарқынды жұмыс жасауда. Қан диабетімен күресуге арналған шаралардың біріне біздің түсірілім тобы да қатысып қайтты. Қазақстанда қант диабеті жүйелі шешімді және мемлекеттік деңгейде назар аударуды талап ететін әлеуметтік маңызы бар аурулардың қатарына енгізілген. Дәрігерлердің айтуынша, қант диабеті бар адамдар саны жыл сайын өсуде. Бұл аурумен күрес түрлі мекемелерде жүргізіледі. Бірнеше жылдан бері Қарағанды қаласының нөмір 4-ші емханасында диабет мектебі жұмыс істейді. Тіпті соңғы жылдары бұл орталық оң нәтижелерге қол жеткізуде. Приглашено 5 человек. Диабет мектебінің ашылғанына биыл 4 жыл болды. Басында біз орталыққа келушілерді айына бір рет қабылдайтынбыз. Ал қазір апта сайын қабылдау өткіземіз. Осы ауруға шалдыққандарға айтарым, денсаулықтарыңа ұқыпты қарап дәрігер берген кеңестерге құлақ ассын. Диабет мектебіне келушілердің қарасы қалың екен. Дәрігерлер мектептегі дәріске қатысушыларға дертпен қалай күресу керектігін және денсаулығына қалай дұрыс қарау туралы түсіндіреді. Мамандар егер қант деңгейін бақылауда ұстаса және артық салмаққа жол бермесе, ауру денсаулыққа кері әсер етпейді дейді. Айдар Дүренұлы, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ғасыр індетінен сақтанайық. Бүгінгі таңда Қазақстанда 20 мыңға тарта адам ВИЧ инфекциясын жұқтырған екен. Осыған байланысты Қарағанды мемлекеттік медицина университетінде бұл дертпен күресу және ауруға шалдыққандарға көмек беру тақырыбында оқу семинары өтті. Естеріңізге сала кетейік, арнайы ұйымдастырылған жиынға еліміздің әр аймағынан келген дәрігерлермен қатар Англиядан арнайы шақыртылған мамандар да қатысты. Қарағанды мемлекеттік медицина университетінде 2 жыл қатарынан ВИЧ инфекциясына алдын алуға байланысты оқу семинары өткізілуде. Биылғы жылы бұл жиынға арнайы Ұлыбританиядан мамандар шақыртылды. Мұндағы мақсат осы дертті емдеуде мол тәжірибесі бар ақ халаттылардың көмек арқылы Қазақстанда білікті дәрігерлер дайындау. Оқу семинарында қатысушылар ғасыр індетімен қалай күресу жайлы және ауруға шалдыққандарға қалай көмек қолын созу керектігі туралы сөз қозғады. Біз бұл жерде өз білгенімізді Қазақстандағы дәрігерлерге үйрететін боламыз. Ауыр дерттің алдын алуға бәріміз бірге жұмыс жасауымыз керек. Біз қолдан келгенше 3 күннің ішінде бар білгенімізді үйретеміз. Бұл оқу семинары Қазақстандағы ЮНИСЕФ мекемесімен республикалық СПИД орталығының қолдауымен өткізілді. Жиынға еліміздің әр аймағынан келген ақ халаттылар қатысты. Бұл жиын өте маңызды деуге болады, себебі әлем бойынша ғасыр індетіне айналған дерттің алдын алу жайлы сөз қозғалады. Арнайы бұл оқу семинарына шетелдік мамандарды шақырттық. Олар бар білгендерін отандық дәрігерлерге үйретеді. ВИЧ инфекциясымен қазіргі таңда өмір сүріп жатқандардың орташа жас мөлшері 30-40 жас аралығында екен. Мамандардың айтуынша, жалпы Қазақстанда 20 мыңға тарта адам осы қауіпті дертке шалдыққан көрінеді. Сондай-ақ дәрігерлер елімізде бұл ауруға қарсы дәрі-дәрмектер жеткілікті дейді. Сонымен қатар қажетті препараттар тізімде тұрған науқастарға тегін беріледі. Айдар Дүренұлы, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Бүгінге айтарым осы, егер қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.